әдебиетіміз бен мәдениетіміздің тарихына, болашағына сүбелі үлестерін қосқан танымал қаламгерлеріміз, әнші сазгер ағаларымыз бүгін осы өзінің ортамызда отыр. Сондықтан ағаларымызды құрметіне бір қошеметпен бір қол соғып қойыңыздар ағай. Әрине, игілік ата қоғамдық бірлестігі кеңесі елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламасы мақаласын іске асыру мақсатында еліміздің мәдениетін дамыту және өркендетуге мол үлесін қосқан қаншама ақындарымыз, сазгерлеріміз бар. Ақын сазгер Өтебаев ағамызды ортаға шақырып қояйық. Және де әнші сазгер Сауран Елеу ағамызды сіздердің қошеметтеріңізбен ортаға шақырып қояйық. Мен енді қадірлағайын, уақытымыз соншалықты тар болғандықтан асығыс түрде сіздерді ортаға шақырып жатырмыз. Әрине, бүгін мына ауданымыздың әкімі арнайы осы шараны келіп ашып беруге тиісті тұғын. Сіздер енді болып жатқан шараны бүгін хабарларыңыз бар, Шалқияға министрліктен кісілер келіп жатыр. Десек те жаңа осы үлкен мүшайра барысындағы жобаны, болып жатқан шараны қасекең өзі айтып түсіндірді. Және де талайлар жүр тамсандырған мағайын, шабыт келсе жырдан жақұт тағайын. Сағынышпен кездесуге келетін сіздерменен бізде бір барқайып қалайын деп, бірінші осы үлкен шарамызда ақындарға бір кезек беріп, арнауымызбенен сіздерді бір қуансақ дейміз. Олай болса, өзіміздің бауырымыз, айтыскер ақын, кешегі халық ақыны Марат Көкенов шығармашылық өнер мектебінің шәкірті Оразхан Сейілханды қарсы алайық ағайын. Бұл сөзім естігенге қаңсық болмас,
ал енді білгендерге таңсық болмас. Сондықтан да Қызылорданы әуел баста божбандар салды десек артық болмас.